Саламатсыздар ма, құрметті отандастар, ардақты ағайын. Атым Шынар Тұрғанбайқызы. Жаңаөзенге байланысты пікір білдіргім келеді. Жаңаөзен халқының, Жаңаөзен жастарының биліктен жұмыс сұрап, мамандықтары бойынша жұмыс талап етуі өте орынды деп есептеймін. Сол жастардың жұмыс сұрағанына байланысты, халықтың жұмыс сұрауына байланысты әскердің төгілуі, ол жерге әскердің апарылуы дұрыс емес деп есептеймін. 2011 жылы 7-8 ай алаңда тұрып еңбекақыларын талап еткен мұнайшыларға оқ атқан опасыз бүгінгі таңда да Жаңаөзенге әскер төгіп отыр деп есептеймін. Жаңаөзенде жұмыс сұрап сергелден болған жастарды, оларға қолдау көрсетудің орнына неліктен олар әкімшілік жаңағы жауапкершілікке тартылып айыппұл салынады? Ол айыппұл жұмыс жасамайтын адамдар ол айыппұлды қайдан алып төлейді? Оларға да мен өз қарабасым келіспеймін. Маңғыстау халқы ешқандай да бұзақы емес. Жаңаөзен халқы, Маңғыстау халқы, олар тек қана шындықты, әділдікті іздейді, жақсы өмір сүруге біздің халқымыз лайық деп есептеймін. Себебі мұнай бар жердің астында халықтың байлығы. Олардың әрбірі сол мұнайда еңбек етіп, сол мұнайдан үлесін алуға құқығы бар деп есептеймін. Сондықтан да Жаңаөзен халқын, Маңғыстау халқын бір бүлікші ретінде көрсеткісі келетіндердің өздері бүлікшілер деп есептеймін. Тез арада Жаңаөзен қаласынан әскер алып кетілсін деп талап етемін.